Елордада санитарлық дәрігердің қаулысын пысқырмай кәсібін жүргізіп отырған бірнеше мейрамхана анықталды. Палау орталығы, базилик және паначи мейрамханалары демалыс күні жұмыс істеген. Олар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осы сияқты карантин талабы Ямото ойын клубында да бұзылды. Сондай-ақ ашық жобасына қатысатын Лайым Брю мейрамханасы түн ортасынан кейін де адамдарды қабылдаған. Заң бұзу бойынша материалдар аудандық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармаларына жіберілді.